ақш, Иран, Израиль арасындағы соғыстың қазір екінші айына өтті. Мұнай дағдарысы ғана емес, әлемде егерде бұл соғыс әрі қарай жалғаса беретін болса, ауыл шаруашылық саласына да үлкен кесірін тигізгелі тұр. Өйткені Иран әлемге тек қана мұнай емес, сонымен қатар ауыл шаруашылық саласына өте қажетті тыңайтқыштарды да жеткізіп отырған ірі мемлекеттің бірі. Украина Ресей арасындағы соғыс қазір энергетикалық соғыс деңгейіне өтіп барады. Өйткені екі елде бір-біріне энергетикалық нысандарына қатты шабуыл жасау үстінде, және Израиль, Иран, ақш арасында да дәл осы энергетикалық соғыстың кезеңіне өткені байқалады. Ресейдің мұнай танкері деп айтсақ болады, мұнай тиеген үлкен кемесі Кубаға жетті. Жалпы Ресейге Кубаға көмектесу не үшін маңызды, бүгін шығарылымда біз айтып береміз. Сонымен қатар, қандай елдерде мұнай дағдарысы келіп тұр, және ол елдер мұнай дағдарысымен қалай күресіп жатыр, біз бүгін осы шығарылымда айтып беруге тырысамын. Армысыздар ағайын, сәлем достар, есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Арнамнан алыстамаңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл мен үшін, бұл арна үшін өте маңызды. Өйткені қазір энергетикалық қана соғыс емес, әрине бұл ақпараттық соғыстың да жүріп жатқан кезеңі. Сондықтан өзіміздің ана тілімізде ақпарат таратып отырғанымыз да өте маңызды. Тек қана ақпарат емес, сонымен қатар сараптама. Мәселен Иран, Израиль, ақш арасындағы соғысты біз көбінесе Ормұз бұғазы туралы айтамыз, мұнай саласындағы дағдарыс туралы айтамыз, газ дағдарысы туралы айтамыз. Бірақ әрине соғыс әрі қарай да жалғаса беретін болса, ауыл шаруашылық саласына да үлкен кесірін тигізгелі тұр. Өйткені Иран әлемге тыңайтқыштарды беріп отырған 6 мемлекеттің бірі. Мысалы, әлемдік карбамид экспортының және аммиактың 30% осы Иран беріп отырған. Бұл үлкен тыңайтқыштар бір жағынан Ормұз бұғазы арқылы жеткізіліп отырған. Жалпы осы екі тыңайтқыш әрине егіннің өнімділігінің 45-40%-ында осы тыңайтқыштар беріп отырған. Енді әрине қазір соғыс жалғаса беретін болса, бұл тыңайтқыштар да көптеген елдерге жетпейді, және соның салдарынан ауыл шаруашылық саласында үлкен дағдарыс болуы мүмкін. Бұл не дегеніміз сөз? Бұл жаңағы біздің себет деп айтамыз. Енді азық-түлік саламыз өте қатты қымбаттай түседі, нан қымбаттай түседі. Өйткені логистика бұзылып отыр, және бұндай үлкен тыңайтқыштарды Иран, өзі соғысып жатқан Иран әлемге жеткізе алмауы мүмкін. Сондықтан да осындай дағдарыс келуі мүмкін. Өйткені фермерлер тыңайтқышты азалады, және өнім азаяды деген сөз. Және осы бір соңғы сәттерде, соңғы сағаттарда Ресейдің 100.000 тонна мұнай тиеген танкері Кубаға келіп жетті. Кубада оның алдында айтқан 10 миллион адам жарықсыз отырды. Өйткені Кубада мұнайға аса қатты тәуелді елдің бірі. Соңғы уақытта, жалпы соңғы жылдары ол Венесуэладан мұнайын сатып алып отырған. Венесуэладағы жағдайды білесіздер. 4 күннің ішінде Трамп астан-кестен шығарып президентін жаңағы Венесуэладан алып кетті. Сондықтан да Венесуэла қазір толығымен Америкаға қарап қалды. Ал енді Куба, мысалы, Венесуэлада мұнай алып отырған ел. Сондықтан да 10 миллион халқы осы бірақ күннің ішінде айтсақ болады, қараңғы, сусыз, жылусыз, жарықсыз қалған еді. Бірақ Куба мен Ресей арасындағы қатынас жылы. Сондықтан да Ресей кезекті үлкен мұнай танкерін Кубаға жеткізді. Әрине гуманитарлық көмек деп айтты. ақш қаншама рет бұл жаңағы гуманитарлық көмекті Кубаға жеткізбеуге тырысты, бірақ енді бұның аты гуманитарлық көмек болғаннан кейін әрине бұл Ресейдің жүгі діттеген жеріне жетті. Жалпы Ресейге Куба қаншалықты маңызды десек, әрине Куба ақшқа жақын орналасқан мемлекеттердің бірі. Сондықтан Ресей Латын Америкасында өзінің ықпалын сақтап қалуға тырысады. Біз мына жерде бармыз, біз мына жерде көмектесеміз, біз Кубамен біргеміз деген сияқты. Және Куба тек қана осы көлеңкелі флот туралы көп айтамын мен. Көлеңкелі флот деген ол яғни
тусыз, қандай да бір белгісіз теңізде жүрген жай мұнай танкер деп ойлау мүмкін европалық елдердің бірі, бірақ шынымен де бұл Ресейдің туының астында, бірақ тудың бар екенін көрсетпейді, яғни көлеңкелі флот дей тұрғанмен де өзінің мұнайын басқа елдерге сатып жеткізіп жүрген осындай көлеңкелі бизнестің бірі. Европа елдері бұған, әсіресе Франция, Италия, Испания көлеңкелі флотты қашанда құрықтап, ондағы мұнайды өзіне тиеп және ақшасын мейлінше Украинаға беруі мүмкін деген сияқты, яғни көлеңкелі флотты анықтаған жағдайда Европаның елдері оны әрине құрықтайды. Бірақ барлық көлікті құрықтау мүмкін емес, немесе Европаға не болмаса осы Ресейдің мұнайына тәуелді елдер бұған көз жұмып қарауы да мүмкін. Ал енді Куба мәселесінде де әрине осы көлеңкелі флоттағы мұнайды Кубаға деп жеткізуі мүмкін, кейін ары қарай сатуы мүмкін. Куба деген 60 жыл бойы ақш-тың санкциясында отырған ел, сондықтан кедей ел, көптеген әлемдік елдермен сауда жүргізбейді және осы долларлық жүйеге де қосылмаған, яғни көптеген қысым көріп келген. Сондықтан әрине Куба өте кедей ел. Тыныш қана Венесуэланың мұнайын сатып алып отырған. Енді Венесуэла да жоқ оларға, сондықтан да Ресеймен қазір қатынасы қайтадан байланысы арта түсті. Енді Ресейдің міне тағы бір гуманитарлық көмегі аясында бұл елге де көмек жетті. Не үшін жеткен мен сіздерге айтып отырмын. Әрине Ресей өзінің Куба ақш-қа жақын болғаннан кейін өзінің стратегиялық бір нысаны ретінде қарастырады Кубаны. Және Ресейде тағы бір жаңалық 1 сәуірден бастап Telegram каналдары жұмысын толығымен тоқтатты. Бұл жай тоқтап отырған жоқ. Соңғы мәліметтерге сәйкес осы Telegram каналындағы пропаганданың беделі айтарлықтай түсіп кеткенін сараптамалық системалар арқылы байқаған. Сондықтан да бәрібір де қазір соғыс ұзаққа барғаннан кейін, соғыс 5 жылға созылып бара жатқаннан кейін, әрине бәрібір де мықтылап, күштілеп құлағына құйса да халықтың бәлкім ояна бастаған сияқты. Бірақ енді мен Ресейде отырған жоқпын, мен оны анық білмеймін. Халықтың өз ішінде, қоғамның өз ішінде қандай пікірлері барын. Украинада 10 жылдан бері жұмыс жасадым. Украинадағы халықтың пікірін мен анық білемін. Және Украина туралы айтпақшы келесі шығарылымдардың бірінде мен сіздерге ұзақ уақыттан бері айтып жүрген мықты спикерімді шақырамын. Сондықтан арнама жазылып алыңыздар. Міндетті түрде тамаша сұхбат шығады. Өзіміздің Қазақстандағы беделді журналистердің бірі, сөзі де өткір, өзі де өткір. Соны қонаққа шақырдым. Керемет, өзінің еркін түрде пікірін айтты. Осы менің арнамда келіп, қонағым болып, және менің бірнеше сұрақтарыма жауап береді. Сондықтан арнамнан алыстамай жазылып алыңыздар. Бұл сұхбат шыққан кезде сіздер міндетті түрде бірінші болып көретін боласыздар. Енді Украина-Ресей арасындағы соғысқа қайтадан келетін болсақ, әрине қазір энергетикалық нысандарды барынша атқылау жалғасуда. Дей тұрғанмен де Зеленский ақш-қа қарата да, Европаға қарата да қазір Пасха мезгілінде екі ел арасында тыныштық алуды сұрады. Пасха екі ел ішінде діни жағынан үлкен мереке болып саналады, және бәлкім келіссөздердің жандануына да Украина тарапы өзі бірінші болып ниет етіп отыр. Бірінші болып осы келісімдерді жандандыру бойынша ұсыныс тастады. Жалпы Украина-Ресей арасындағы соғыс кезеңде Зеленский алғашқы болып, ең алғаш 24 ақпанда ресейліктер басып алып кірген кезде де Путиннен қайта-қайта келіссөздер бойынша бейбіт келіссөздерді жандандыруға ұсыныс тастаған бірнеше рет, 4 рет менің жадымда. Одан кейін қайта-қайта, әсіресе Украина тарапы өзі соғысты тоқтатуға барынша мүмкіндік, барынша
бүткіл Европа елдерінен де көмектесуге, осы делдал болуға. Бірақ Путин белгілі ол соғысты тоқтатуға әзірге ниет етіп отырған жоқ. Оның үстінде Ресейде әлі күнге дейін үлкен жасырын мобилизация жүріп жатыр. Жалпы айына 45-50 мыңға жуық адам осы әскерге тартылады деген ақпарат бар. Тек қана айына 45-50, жалпы осы көктем жаз айларындағы үлкен майдан шебіндегі үлкен әскерлердің тобын 400 мың адамға жеткізуге, Украинадағы әскерлер санын 400 мың адамға жеткізуге дейін мобилизация жүруі мүмкін деген ақпарат бар. Ол әрине үлкен сан, өйткені бәрібірде Ресей өзінің ата заңына деп айтсақ болады, 4 бірдей Украинаның облысын жазып алған. Оның ішінде Запорож бар, оның ішінде Херсон бар. Сондықтан да әрине әрі қарайда ол Путин бастаған Ресей әрине соғысты жалғастыра береді. Украина тарапы да қайта-қайта қазір Ресейден Пасха мезгілінде соғысты қоя тұрайық деп сұрап отырғанмен де әрине олар да соғысты жалғастырады, қарымта жауап бере береді. Порттары болсын, және Белгород облысы болсын, Курск облысы болсын, Ленинград облысы, жалпы қару қайда жетеді. Қазір Украина өзінің шекарасынан 1000 шақырым жерге дейін жететін өзінің дрондары болсын, зымырандары болсын жіберіп жатыр. Өйткені соғыс әлі де жалғасуда, және соңғы өзінің іс-сапары бойынша Зеленский Европа елдерінен ғана емес, осы мүмкіндігінше Сауд Арабиясына, жаңағы Парсы шығанағындағы бай елдерден келісім шарт, қаражат сұрап жүрген жайы бар. Өйткені қазір ақш-тың күні білесіздер, ол өзін қазір Ирандағы соғысқа барлық мүмкіндігін жұмсап жатыр. Сондықтан әрине Зеленский басқа елдерден басқа елдерден көмек сұрауға мәжбүр деп айтсақ болады. Және мұнай дағдарысы бойынша көптеген елдер қазір өте қатты эконом желісіне қосылды. Оның ішінде мысалы Египет бар, Филиппиндер, Шри-Ланка, Австралия, яғни Қытай бар. Көптеген елдер мұнайға толығымен тәуелді. Сондықтан жаңағы тегін автобустар ұсынады. Бір шеттерде жаңағы адамдардың мүмкіндігінше үйде отыруына, не болмаса көлікке жанармай құюда 50 литрден шектеу деген сияқты жұмыстар өте қатты жүргізілуде. Өйткені Ормұз бұғазы әлі жабық. Соғыс 2-ші айға өтті, сондықтан да әрі қарай жағдай қиындай түсуі әбден мүмкін. Бұл туралы менен сіздерге ақпарат беріп отырамын. Арнамнан алыстамаңыздар, комментарий жазыңыздар. Олай болсам, келесі кездескенше деймін.